Добрый день, уважаемые коллеги. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қазақстан Республикасы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей көрсетілімді бастаймыз. Бүгін алаңымыздың құрметті қонағы Жамбыл облысының әкімі Сапарбаев Бердібек Машбекұлы. Құрметті Бердібек Машбекұлы, алаңымызға қош келдіңіз. Сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті баспасөз қызметкерлері. Добрый день, уважаемые работники средств массовой информации. Өздеріңізге өңірдің он айлық әлеуметтік экономикалық көрсеткіштері таратылып берілген. Соған сәйкес мен қысқаша он айдың ішінде мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауының қалай орындалып жеткенінде баяндаймын. Ең негізгі мәселе ол мынау экономиканың дамуын төмендетпеу. Дағдарысқа індетке қарамастан өткен он айда өңірдің экономиканың дамуы былтыр жылменен салыстырғанда 2%-ға көбейді. Өздеріңіз жақсы білесіздер, негізінен экономиканың дамуы өндіріске келетін инвестицияға, ауыл шаруашылығына, құрылысқа байланысты. Өздеріңіз мына кеседен көріп отқандай, олардың барлығының көрсеткіші былтырғы жылғыдан жоғары, республиканың көрсеткішінен төмен емес. Әрине, ең негізгі халықтың жағдайына әсер ететін ол мынау инфляция. Өздеріңіз көріп отырсыздар, инфляция бізде өткен мерзімде 105.3% құрады. Ол республикадан төмен. Жұмыссыздардың санын көбейтпеу, оның көрсеткіші 4.9%, былтырғы деңгейде ол да республикадан төмен. Келесі өнеркәсіп жөнінде. Өнеркәсіпті дамытудың бір көзі мына оған өнеркәсіптегі жобаларды жүзеге асыру. Қазіргі таңда өнеркәсіптің 255 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Жалпы өңір бойынша қазіргі таңда 1 триллионнан астам құны жобалар жүзеге асырылуда. Қазіргі таңда 17 жоба құны 94 миллиард болатын жүзеге асырылды. Соның нәтижесінде 1300 жаңа жұмыс орындары ашылды. Оның қандай жобалар екендігін мына жерде көріп отырсыздар. Ол мынау Еврохим, одан кейін мынау Түркияның Илдрим компаниясы мен тағы басқалар. Енді менің қосымша айтатыным, тағы 4 жоба бар. Ол мынау күнді, желді, суды пайдалану жөнінен. Сол жобалардың арқасында экономикаға ең кем дегенде 54 миллиард ақша құйылатын болады. Оған қосымша жалпы бізде осы мынау альтернативный энергияны пайдалану жөнінде алатын электр энергияның көлемі 400 мегаватт болады. Яғни ол біздің жалпы электр энергиямыздың 1/3-ін құрайды. Келесі өздеріңіз білесіздер, осы өнеркәсіпті шағын және орта бизнесті қолдау үшін мемлекет басшының тапсырмасына сәйкес өкіметтің мынау қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы жүзеге асуда. Бізден ондан 196 жоба бар, құны 74 миллиард. Қазір оның 147-сі қабылданды, 135-і құны 49 миллиард болатын қазір уже қаржыландыру басталды. Мына жерден өздеріңіз көріп отырсыздар, ол негізінен мына біздің минералдық тыңайтқыштар шығаратын жобалар. Солардың нәтижесінде ең кем дегенде 2700-ге жуық жаңадан жұмыс орындары ашылатын болады. 8 миллиардтың көлемінде салық төленетін болады. Келесі мынау жолдауға сәйкес мемлекет басшысының, оның үстіне мынау індетке байланысты біздің өңірде жаңа өндірістік сала дамып келеді. Ол мынау фармация саласы. Өздеріңіз көріп отырсыздар, былтырғы жылменен салыстырғанда біздің өңірдегі дәрі дәрмектің шығарылу көлемі 10 есе асты. Ол бірінші, бізде мынау суперфарм деген завод бар, жеке кәсіпкер, оған 3 миллиардтан астам ақша салды. Қазіргі таңда ол жерде 330-ға жуық жұмысшылар жұмыс істеуде. 300-ге жуық неше түрлі мынау медицинаға керекті құрал саймандар шығарады. Келесі ол мынау экспресс тест шығаратын завод, оған жеке кәсіпкер 2 миллиардтан астам ақша жұмсады. Енді осы желтоқсан айының ішінде қолданысқа берілетін болады. Өздеріңіз білесіздер, Қасым-Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес мына індетке байланысты
біздің Қордай ауданында вакцина шығаратын завод салынып жатыр. Ол жерде мынау мемлекетіміздің биологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде институт бар. Олар қазір мынау бруцеллезге, дерматитке, мынау құс тұмауға байланысты вакциналар шығарады. Қазір енді ол жерде жаңадан завод салынып жатыр. Ол завод ең кем дегенде 30 миллионнан 60 миллион дозаға дейін мына коронавирусқа қарсы вакцина шығарылатын болады. Енді жоспар бойынша осы жылдың аяғында ол завод іске қосылатын болады. Келесі жылы сол наурыз айларында вакцина шығаратын болады. Өкіметтің көмегі, қолдауы өкіметтің бақылауында. Оған қосымша осында жұмыс істейтін қызметкерлерді қолдау үшін ол жерде тұрғын үй салынып жатыр. Бірінші тұрғын үй осы келесі жылдың 90 пәтерлік келесі жылда беріледі, ал қалған екі үйді біз келесі жылы бастаймыз. Сол кезде олар барлығы тұрғын үйменен қамтамасыз етіледі. И жалақы жөнін сіздер өздеріңіз білесіздер. Осындай вакциналарды шығару үшін жақсы мамандар тартуымыз керек. Сондықтан қазір олардың жалақысын көтеру жөнінде де мәселе көтеріліп жатыр. Келесі мәселе ол мынау осындай дағдарыс індет кезінде ауыл шаруашылығына біз көңіл бөліп отырмыз. Ауыл шаруашылығын дамыту жөнінен мына неде келесі кестеде көрсетілген ауыл шаруашылығындағы шығарылған өнім қанша жұмыс орындарының ашылғанын мемлекет басшысының берген тапсырмасы бар. Біріншіден мынау пайдаланбай жатқан жерлерді пайдалану. Біз сондайдың 72 мың гектарын мемлекеттік меншікке жібердік. Екінші суармалы жерлерді көбейту. Үшінші осы ауыл шаруашылығында жаңа салаларды дамыту. Ол жөнінен біз мынау малина, құлпынай, рапс дейміз. Одан кейін мынау алма, соларды дамыту жөнінде қазір жұмыс жасап жатырмыз. Келесі мәселе ол мынау балық шаруашылығына байланысты. Біздің енді 120-дан астам су айдындарымыз бар. Қазір енді соларды біз толығыменен зерттедік. 22 жуық мынау тау өзендері бар. Сол жерде мынау форель балықтарын өсірсек пе деген. Жалпы біздің енді мақсатымыз биылғы жылы ауыл шаруашылық саласындағы шығарылатын өнімдерді 382 миллиардқа жеткізу. Ол былтырғыменен салыстырғанда 4-6% өседі. Ал еңбек өнімділігі 7%. Суармалы жерлер жөнінен енді біз сіздер білесіздер, қазіргі таңда біз мынау 800-1 миллиард кубтай суды көрші Қырғыз мемлекетінен аламыз. Өкіметтің бағдарламасы бар. Сол біз енді тәуелділіктен кету үшін қазіргі таңда 3 су қоймасының жаңадан құрылысы басталайын деп жатыр. Оған қосымша 2 су қоймасында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оған қосымша біз мына жерасты суларын пайдалануымыз керек. И одан кейін осы салада жаңа технологияларды. Бұған енді қосымша елбасының берген тапсырмасына сәйкес былтырдан бастап біздің өңірде мынау ауылда тұратын тұрғындардың табысын көбейту жөнінде пилоттық жоба жүзеге асуда. Оған жергілікті республикалық бюджеттен 9 миллиардты қаржы бөлінген. 10 ауданда, 11 елді мекенде бұл жоба жүзеге асып жатыр. Соның нәтижесінде біріншіден пайдаланбай жатқан жерлерді, үйінің қасындағы жерлерді пайдалану нәтижесі көбейіп жатыр. Мал басын алу, мен жерде өздеріңіз мәліметтің бәрін көріп отырсыздар. Ең негізгісі осы жобаның нәтижесінде атаулы әлеуметтік көмек алатындардың, жұмыссыздардың, нәтижесіз өзін өзін қамтитындардың саны азайды. Келесі берілген тапсырма ол мынау бағаны тұрақтандыру үшін мынау неден полиядан прилавкаға дейінгі жоба жүзеге асып жатыр. Оған 1 миллиард теңге қаржы бөлінген. Біздің мынау ауыл шаруашылық құрылымдары осы ауыл шаруашылық өнімін өңдейтіндер. Одан кейін 4 ірі сауда орталықтары. Қазіргі таңда біз оған қосымша 6 әлеуметтік павильон аштық. Жоспар жылдың аяғына дейін оны 15-ке жеткізу. Нәтижелерін өздеріңіз көріп отырсыздар. Ең негізгі нәтиже мынау сатылатын азық түліктің бағасының орта есеппенен 10-20% азаюы, и одан кейін арадағы делдалдардың
санының азаюы. Келесі, Қасым Жомарт Кемелұлының берген тапсырмасы жолдаудағы ол, мынау шағын және орта бизнесті дамыту. Жалпы мемлекеттің биылғы жылы 8 миллиард қаржысы бөлінді. Оған мына жерде көрсетілген, қанша субсидия бөлінген, қанша микрокредиттің, шағын несиелердің, оған қосымша мынау қазіргі дағдарысқа байланысты бөлінген қаржылар бар. Субсидияның берген қанша, салықтан қанша босату жөнінде. Соның нәтижесінде деп айтуға болады, қазіргі таңда шығарылған өнім 10 айдың ішінде былтырғы менен салыстырғанда 9%-ға өсті, көлемі 194 миллиард теңгені құрады. Келесі мәселе ол әрине, ең халық үшін үлкен мәселе ол тұрғын үй мәселесі. Біз енді 10 айдың қорытындысы бойынша 480 мың шаршы метр пәтер берілді. Жоспар жылдың аяғына дейін оны 615 мыңға жеткізу, ең кем дегенде 3300 пәтер беру. Келесі ол жол мәселесі. Мына өздеріңіз көріп отырсыздар, биылғы жылы мына мемлекеттік бағдарламалардың арқасында нәтижесінде деп айтуға болады. Былтырғы менен салыстырғанда жолдарды жөндеу екі есеге көбейді. Яғни 1346 шақырым жол жөнделді. Соның нәтижесінде ауылдағы жергілікті жердегі жолдардың мынау қанағаттандырлық үлесі 90%-ға, а жалпы жолдардікі 77%-ға жетті. Келесі мәселе ол халықты ауыз сумен қамтамасыз ету. Қазіргі таңда бұл көрсеткіш 82%. Келесі мынау газбенен бұл көрсеткіште 82%. Бұл жұмысты біз арама қарай жалғастыратын боламыз. Ең негізгі мәселе ол әрине әлеуметтік, яғни халықты жұмыспенен қамту. Қазіргі таңда барлық мемлекеттік бағдарламалардың, оның ішінде еңбек бағдарламаларыменен қамтылған халықтың саны 72 мыңнан асады. 30 мыңға жуық жұмыс орны ашылды, оның ішінде тұрақтысы 19 мың. Жұмыс орындарын ашуда ең үлкен нәтиже берген, халыққа көмектескен ол жол картасы жұмыспен қамту. Өздеріңіз мен жерде көріп отырсыздар, 20 мыңнан астам жұмыс орны ашылды, оның ішінде 13 мыңнан астамы тұрақты жұмыс орындары. Жалпы биылғы жылы осы бағдарлама бойынша біздің өңірімізде 800 жоба, оған 64 миллиард қаржы бөлінген. Білім саласында да берілген тапсырма толығыменен орындалды. Қазір біз 22 құрылыс салып атырмыз. Мынау видео бақылауға байланысты, әжетқанларға байланысты тапсырма 100% орындалды. Спортты 32% қарапайым халық спортпен айналысады. Қордайға байланысты мәселелер, мемлекет басшысының берген мәселесі шығындарды толығыменен қалпына келтіру қазіргі таңда толығымен орындалды. Бірген айтатын мәселе, тек қана осы Қордай ауданына 392 жобаны жүзеге асыру үшін 35 миллиард қаржы бөлінді. Соның нәтижесінде 4600 жұмыс орындары ашылды. Рухани жаңғыруға байланысты, әсіресе халықтың арасындағы мынау тиіштікті, қарым-қатынасты, бірлікті ары қарай жалғастыру жөнінен мынандай жобалар жүзеге асып жатыр. Бейбітшілік жобасы, тағы басқалар. Негізінен жылдың аяғына дейін мемлекет басшысының берген тапсырмасы толығыменен орындалады. Өңірдің экономикалық дамуы былтырғы жылдан жоғары, республиканың көрсеткішінен төмен болмайды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Енді сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Бердібек Машбекұлы, берген ақпаратыңыз үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к сессии вопрос-ответ. Бердібек Машбекович, и все-таки, какие ключевые проблемы в регионе вы бы определили для себя приоритетными в следующем году? Для области важно, конечно, для и населения, для того, чтобы повысить их благосостояние, это развитие экономики. Экономика в области, в первую очередь, зависит от развития промышленности, сельского хозяйства, строительства. И, конечно, самое главное – это переработка выпускаемой продукции и привлечение инвестиций. Над этим вопросом мы занимаемся. Как я уже докладывал, соответствующие проекты есть, которые даст дальнейший импульс для развития экономики и повышения благосостояния людей. Спасибо за ответ. Дәл қазір бізбен бейне байланыста Қазақстан ұлттық арнасынан әріптесім. Қайырлы күн, сұрақтарыңызды қоя беріңіз.
Өкінішке орай, Қазақстан ұлттық арнасы қосылмады бізбен. На очереди Наубет Бисенов, Bloomberg News. Наубет, добрый день. Здравствуйте. Пожалуйста, меня... ваши вопросы. Да, у меня вопрос про строительство завода по производству вакцины. Вот можете, пожалуйста, озвучить параметры этого завода? Стоимость, мощность и какую вакцину, какие вакцины он будет производить? Вот то, что в Отаре. Хорошо, я понял. Спасибо за вопрос. Я уже в своем выступлении об этом заводе говорил. Согласно поручению президента, на территории Жамбылской области строится завод по выпуску вакцин. Стоимость завода это примерно на сегодняшний день около 7 миллиардов тенге. Что касается мощности, он будет выпускать вакцины от 30 миллионов до 6 миллионов доз. Он будет выпускать вакцины не только против коронавируса, и для других, я уже об этом тоже говорил, что до этого и сейчас этот завод выпускает вакцины против бруцеллеза, дерматита, там, птичьего гриппа, ну и так далее. То есть это те препараты, которые связаны с повышением иммунитета и животных, и человека. Но Бет, у вас есть второй вопрос? Нет, спасибо большое. Спасибо. В областях Жамбыл телеарнасынан Айбол Караш бізбен байланыста. Айбол, қайырлы күн. Қайырлы күн, әріптестер. Сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба. Құрметті Бердібек Машбекұлы, менде мынада екі сұрақ бар. Оның біріншісі мынау қант қызылшасын өсіретін шаруаларға байланысты. Олар өнімді олар жаңағы өнімді өткеруге байланысты былтыр проблемалар болғанын білеміз. Сол проблемалар биыл болмай ма? Осыған байланысты бірінші сұрағым. Екінші сұрағым мынау жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, тұрғындардың тұрмыстық табысын арттыру бойынша. Осы жоба қазір көптің көкейінде жүр. Келесі жылы жалғаса ма? Себебі биылғы жылы жақсы нәтиже беріп үлгерді. Келесі жылы жалғаса ма? Вот екінші сұрағым. Рахмет сізге. Қант қызылшасы туралы Айбол сұрағыңызды өте дұрыс көтердіңіз. Сіз өзіңіз жақсы білесіз. Биылғы жылдың басында біздің өңірдің қант заводтарының қызылшашыларға қарызы 1 миллиард 200 миллион болған. Біз олармен енді жыл бойы жұмыс жасадық. Қазір 80 миллион ғана қалды. Қалғанымен толығымен есептесті. Жақында ғана мен Меркез заводында болдым. Басшыларыменен тағы да кездесіп, тағы да біз олармен сөйлестік. Олар осы желтоқсан айының ортасына дейін толығыменен сол қарыздан құтылады. Келесі жылы осындай жағдай болмас үшін біз олармен келістік. Мына жаңа жылдың олар қазір қызылшаны қабылдап жатыр. Жылдың басынан бастап қызылшашылармен есептеседі. Ол жөнінен олармен меморандумға қол қойылған. Әрбір шаруашылықпенен заводтың арасында. Біз енді оларды арман қарай бақылаймыз. Оған қосымша әрине ол меркедегі де Тараздағы да заводтар баяғы ескі завод. Технологиясының барлығы ескі, соның салдарынан олардың өнімділігінің нашар болып атқаны. Сіздер енді баспасөзден жақсы білесіздер. Мына Нидерландияның, одан кейін Қазақстанның кәсіпкерлерменен біріккен кәсіпорын құрылған. Қазір біз сол кәсіпорынменен жұмыс істеп атырмыз. Мынау Шу ауданындағы арнаулы экономикалық аймақта қазіргі заманның талабына сай жаңадан осы қант қызылшасын өңдейтін қант шығаратын завод салу жөнінен. Құрметті әріптес, екінші сұрағым бар ма? Келесі сұрақ. Пилоттық жоба жөнінен. Ол жөнінде мен жаңа айттым. Біз енді өкіметке оны баяндадық. Осы жылдың аяғында сол пилоттық жобаның қорытындысы жөнінде өкіметте арнайы мәжіліс болады. Содан кейін өкімет шешім қабылдайды. Жалпы бұл жөнінен өкімет басшысының Асқар Ұзақбайұлының берген тапсырмасы бар. Қазір біз тиісті өкіметтің министрліктерменен жұмыс жасап жатырмыз. Нәтижеге байланысты біздің енді ұсынысымыз бұл пилоттық жобаны ары қарай жалғастыру. Біз тағы да енді 11 миллиард қаржы сұрап отырмыз. Қосымша тағы да 20 елді мекенде осы пилоттық жобаны жүргізу жөнінен. Тағы да қайталайдым, жаңа айттым, нәтижесі бар. Ең негізгісі халықтың табысының екі есе өсуі.
Жауабыңызға рахмет. Қазақстан ұлттық арнасының әріптесіне оралсам, Фариза Калимурзина өз сұрақтарын қоюға дайын. Фариза ханым? Фариза ханым, байланыстасыз ба? Микрофоныңызды қосыңыз. Сәлеметсіздер ме, қостым, рахмет. Менің сұрағым, мынадай, Тараз қаласы Қазақстандағы қаланың шайынды суы толық тазартылмайтын арнайы құрылғысы жоқ, жалғыз облыс орталығы. Кәріз суын биологиялық толық тазартатын кешен салу жобасы 10 мәрте қолға алынып, мемлекеттік сараптамадан өте алмай аяқсыз қалған. Ал кеңес кезінен қалған сүзгі алаңы ернеуінен асып, бүгінде апат жағдайда тұр. Осы орайда мәселені қалай шешесіздер, қандай жұмыстар атқарылады, сол жөнінде айтып кетсеңіз. Фариза, өте жақсы сұрақ қойдыңыз, айтқаныңыздың барлығы дұрыс. Қазір енді біз жобаны қайтадан жасап жатырмыз, қайтадан оны мемлекеттік сараптамадан өткіземіз. Оған қосымша, сіздер білесіздер, өкіметтің арнайы бағдарламасы бар. Қосымша, мынау ең бірінші облыстың орталықтарында, одан кейін үлкен елді мекендерде осы кәріз суын тазалайтын орталықтар салу жөнінен, кәсіпорындар салу жөнінен, соның ішінде біздің Тараз қаласы да бар. Жалпы өкіметпен біздің келісіміз бар, қалай біздің құжаттарымыз дайын болады, содан кейін қаржы бөлу жөнінде біз өкіметпенен жұмыс жасаймыз. Екінші сұрағыңыз бар ма? Жоқ, осы жалғыз сұрақ, рахмет. Рахмет. Асан Анарбайұлы, Қазақ Таймс редакциясынан. Асан, сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Қайырлы күн. Бірінші сауал қоймастан бұрын Араша Кизет редакциясының журналисті Серік Жолдасбай әріптесінің сауалын қойғым келіп отыр. Ол кісі тізімдемеге үлгермеді, аймақтық тілші болғандықтан бір есептен. Бірінші сауал, Жамбыл облысында бізге белгілі... Естіліп тұр ма? Сіздер микрофондарыңызды өшірсеңіздер, кедергі жасап отырсыздар. Қордай дауынан кейін Жамбыл облысының әкімдігі біз біргеміз монументін ашты, кешіріңіздер, қазақ халқына мың алғыс монументін 158 миллион теңгеге тұрғызып ашты мемлекеттік бюджет есептен. Одан кейін әлі пандемияны еңсермей жатып, біз біргеміз монументін ашты, бірақ дәл сол монументтің қаншаға шыққаны бюджеті бізге белгісіз. Әкімдіктегі баспасөз хатшысы демеушілердің қалтасынан шығарылды дейді, ал кейбір деректерге қарағанда қала бюджетінен дейді. Осының расы қайсы, және екі жылдан бері Меркі ауданының тұрғындары көтеріп келе жатқан мәселе, Кенесары хан ескерткіші қашан жаңғырады? Оны халық өз қалтасымен көтерген екен, бірақ арнайы мүсін өнерінің талаптарына сәйкес келу үшін оған қосымша қаражат қажет екен. Қашан қалалық облыстық әкімдік мойын бұрып Кенесары ескерткішін жаңғыртады? Дедлайны бекітілді ме? Асан, Қордай туралы жаңа мен өзімді қысқаша айтып кеттім. Қазіргі таңда Қордайда жағдай тұрақты. Барлық залалдар қалпына келтірілді. Жаңа айттым, тағы да естеріңізге салам. Тек қана биылғы жылы бір Қордай ауданына 35 миллиард ақша бөлінді. Соның нәтижесінде 4300 жаңадан жұмыс орны ашылды. Көптеген Қордай ауданының мәселелері шешілді деп айтуға болады. Жол, ауызсу, мысалы Қордай ауданында қазір халықты газбенен қамтамасыз ету 95%. Жылдың басында 47% болған. Кәсіпкерлікке байланысты ол жөнінде де өсім бар. Кейбір енді баспасөздер жазып жатыр. Вот мынау дұңғандар басқа жаққа көшіп кетті. Олардың мынау кәсібін жалғастыруға кедергі жасап жатыр деп, ондай жоқ. Оның барлығын біз енді зерттедік, әрдайым біздің бақылауымызда, олар бұрынғыдай сол Қордай Шу аудандарында, одан кейін көрші Алматы, Қарағанды облыстарында жұмыс істеп жатыр. Бірде бір дұңған Ресейге, не болмаса басқа мемлекетке көшіп кеткен жоқ. Ескерткіштер жөнінен, ол енді барлығына қарай болатын болсақ, онда біз ешнәрсе жасамай отыруымыз керек. Оның үстіне біз үшін қазіргі таңдағы ең керегі көп ұлтты Қазақстандағы тұратын барлық ұлттардың бірлігі. Екінші, қазақ халқы әр уақытта ашаршылық болсын, соғыс болсын, репрессия болсын, өзінің бір үзім нанын қасындағыларға бөліп берген.
ол жөнінде елбасының айтқанын, берген тапсырмасын жақсы білесіздер. Сондықтан біз қазақ халқына мың алғыс монументін аштық. Ол жерге тек қана бюджеттен емес, кәсіпкерлердің де, демеушілердің де қаржысы бар. Дәл сондай, әрине, жаңа сіз айтқандай, мына індет қашан бітеді деп күтіп отыратын болсақ, ол да болмайды. Бұнда да біз көрсетуіміз керек. Біздің бірге келгенімізді, жаңа айтқан қиындықтардың барлығын біз бірліктің арқасында жеңгенімізді. Одан кейін сол қиыншылықта, сол індеттің кезінде қызмет жасаған дәрігерлерге, полицейлерге, еріктілерге біз өзіміздің рахметімізді білдіруіміз керек. Оның келесі үлкен тәрбиелік мәні бар. Әсіресе мынау өсіп келе жатқан жастарға бірлік жөнінде, отанды сүю жөнінде, бір-біріне көмектесу жөнінде, қол ұшын беру жөнінде. Оның да мен қазір енді есімде жоқ, оғанғанда жергілікті кәсіпкерлердің көмегі бар. Асан, нақтылайтын сұрағыңыз бар ма? Әрине, мен жауап алғам жоқ. Кенесары ескерткіші қашан жаңғырады? Айтамын, айтамын, Кенесары. Жергілікті ақша үнемдеу мақсатында ескерткіштердің есебі демеушілерменен әкімдіктен болуы мүмкін дедіңіз. Бізге осы екі үлкен ескерткіштің нақты бюджеті қанша бөлігі демеушілерден, қанша бөлігі бюджеттен екенін ашып берсеңіз екен жазбаша жауап түрінде болса да. Сізге жазбаша жауап. Сіз жылдың басында Алаш мұражайын ашамын деп уәде берген екенсіз. Жергілікті зиялылар бізге хабарласып, үкіметте бөлінген қаражаттың тапшылығына әрі үнемдеуге байланысты бұл жоба тоқтағанын хабарлапсыздар. Сонда осындай үлкен көлемдегі ескерткіштерге қаржы табылады дағыны, жазда пандемия кезінде тур ұйымдастыруға қаржы табылады дағыны, Алаш мұражайы өзіңіз уәде еткен жоба іске аспай қалады. Неліктен? Біріншіден, Алаш мұражайы жөнінде, Алаш ескерткіші жөнінде мен ешкімге уәде берген жоқпын. Одан кейін мен уәде берсем орындаймын. Екіншіден, Кенесары ханның ескерткіші жөнінен жаңа айтқаныңыз дұрыс, мүсінге байланысты сұрақтар бар. Сондықтан тиісті комиссияға мүсінге баға беретін, мүсінді қолдап шешім шығаратын тапсырма берілген. Сол комиссия шешім шығарғаннан кейін барып, ол ары қарай қолға алынатын болады. Бірақ бұл жерде жаңа айтқандай, тек қана бюджеттен ақша болмайды, демеушілердің ақшасымен болатын болады. Асан, баспасөз мәслихатымыздың уақыты шектеулі, сондықтан өзіңіздің сұрақтарыңызға көшсеңіз. Біз онда сізден ресми жауап күтеміз әлгі ескерткіштердің бюджетіне байланысты. Сіз айтқан Алаш мұражайы, сіз 19 ақпанда есеп беру кездесуінде айтқан екенсіз 6 ай бұрын. Бірінші сауалымыз, біздің қолымыздағы мәліметке қарағанда сізден бұрынғы өңір әкімі Асқар Мырзахметтің тұсында пилоттық жоба туралы бастама көтеріліп, 46 миллиард теңге ауқымды жоба іске асырылатын туралы хабарланды. Одан бөлек қара алма таушаңғы базасының құрылысын бастау туралы жобалар басталды, бірақ бүгінгі таңда саябырсып қалды дейді жергілікті тұрғындар. Осы жобалар қаншалықты жалғасын тауып жатыр? Біздің бірінші сұрағымыз, қашан, қалай іске асырылады? Асқар Исабекұлының бастаған жобасы жөнінде жаңа өзім баяндамамда айттым. Ол пилоттық жоба, оның бірінші кезегінің қандай нәтижесі болғанын айттым. Ол ары қарай жалғасын табады. Кімнің қалай айтып атқанын мен білмеймін. Мен сол барлық 11 ауылдық округтерде болдым. Сол пилотқа қатысқан шаруа қожалықтармен, шаруалармен кездестім. Нәтижесін көрдім, оларға айттым. Бұл жоба арман қарай өзінің жалғасын табады. Жаңағы айтқандай, біз өкіметпенен жұмыс істеп жатырмыз деп. Қаралмаға байланысты, ол да сондай. Оны жеке кәсіпкер өзінің қаржысына салып жатыр. Құны 4 миллиард 800 миллион теңге. Қазір енді 3 миллиардтан астам қаржысы игерілген. Енді қазір жұмыстар қарай жалғастырып жатыр. Ол жерде де біз бірнеше рет кездесу өткіздік. Кәсіпкерменен, басқа мен де мемлекет тарапынан көмек, ол мынау жаңағы жарыққа, жылуға, жолға байланысты. Біз қазір мынау жол картасы кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы арқылы республикадан қаржы алдық. Қазір ол қаржы бөлінеді. Келесі жылы ол таушаңғы базасы іске қосылатын болады.
түсінікті. Екінші соңғы сауалымыз, зерттеу ресерч орталығының ашық дерек көздердегі мемлекеттік сатып алулар туралы зерттеуіне сәйкес, Жамбыл облысында еліктілер жылына байланысы 65 миллион теңге смарт жастар жобасына жұмсалған екен. Сонымен қатар, биыл пандемия кезінде ең көп шығындаған дәрігерлерге қонақ үй жалдауға шығындаған үшінші аймақ Жамбыл облысы 289 миллион теңге жұмсаған екен. Осы мемлекеттік тендерді сатып алу кезінде бір ғана қонақ үй 72 миллион теңгеге жалдаған екен. Бұл жерде ешқандай да бір заң бұзушылықтар немесе сыбайлас жемқорлық фактілері туралы күдік тумай ма? Себебі бұл ашық дерек көздері қазір жиі талқыланып жатыр. Бұған байланысты қандай пікір білдіресіз 289 миллион теңге жұмсалуын? Біріншіден, жаңағынау мемлекеттік сату жөнінде 65 миллион теңге жастар смартқа жұмсалған деген. Енді оны мен енді келгеннен кейін анықтап көрем, қалай екенін, заңдылығын. Одан кейін егер арнайы тапсырма береміз, егер ол артық шығын болатын болса, онда ол тоқтатылады. Келесі, мынау қонақ үйге байланысты. Біріншіден, менің сіздерге айтатыным, қонақ үйде мына нелер негізінен өз жерде дәрігерлер жатты. Еткен себебі дәрігерлер күндізіні жұмыс істеу керек болатын. Дәрігерлер, басқа да сол мынау медицина саласының қызметкерлері. Ал енді 70 миллион бөлінді, басқа бөлінді, оны енді тапсырма беріп, тексеріп көреміз, артық кетті ме, жоқ. Өзінің заңға сәйкес төленді ме. Мендегі бар мәлімет бойынша, біз ол қонақ үйдің басшыларыменен келіскен болатынбыз. Сіздер арзан бағаменен осы қонақ үйлерін бересіздер деп. Екі тағы бір осыған байланысты айта кетейін деп едім. Кейінгі кезде мынау баспасөзде көп жарияланып жүр. Неде Жамбыл облысының әкімшілігі неге мынау Татарстанның Қазан қаласына мынау VIP самолет әкім бару үшін 20 миллионға ма? Не, жарелапты, ол 20 миллион қандай шығын деп. Ол ондай емес. Әкім еш уақытта Тараздан басқа жаққа самолетпен ұшпайды. Мектептің, мемлекеттің есебінен біз осы қиын кезде, өзіміздің дәрігерлеріміз жетпей жатқан кезде, олардың тәжірибесін, мамандық сапасын ескере келе, Қазаннан дәрігерлер шақырдық. Сол дәрігерлерді алып келіп, алып кеткен, неге жаңағы самолетке төленген ақша? Жауабыңызға рахмет. Уважаемые коллеги. Бірінші сауал бойынша, және соңғы сауал бойынша жауап күтеміз. Рахмет. Рахмет. Уважаемые коллеги, прошу уважать нашего спикера и не перебивать его, а также прошу задавать вопросы только от своего имени. Спасибо за понимание. На очереди Багдат Асылбек, радио Азаттык. Багдат, добрый день. Добрый день, Маржан. Добрый день, Бердбек Машбекова. У меня также вопрос по строительству завода по разработке отечественной вакцины от коронавируса. На какой стадии строительной работы сейчас? Кто из подрядчиков строит его? Есть ли информация, сколько доз вакцины именно от ковида будут производить? И как Акимат предусматривает вопросы биобезопасности региона после строительства этого завода? Как будут проводить транспортировку материалов для вакцины, которые должны перевозиться в сверхнизких температурах? Багдат, спасибо за вопрос. Очень хороший еще раз этот вопрос по отношению строительства завода. Я еще раз хочу сказать, что до конца года строительство, все строительные работы завода завершится. Начиная с января-февраль начнется монтаж необходимого оборудования, там, приспособления, линий и так далее. По плану где-то в марте, когда завершится третья фаза, клиническая фаза вакцинации, начнется выпуск вакцин. Что касается мощности, об этом я тоже говорил, мощность завода от 30 до 60 миллион доз в год. Что касается обеспечения биологической безопасности, тоже очень хороший вопрос со стороны научно-исследовательского института биологической безопасности было требование с учетом международных требований, какие должны быть созданы условия для того, чтобы обеспечить безопасность. Эти все условия учтены,
И при завершении эта работа тоже будет завершена, что обеспечит безопасность биологически этих выпускаемых вакцин. А какие именно условия? Условия какие? Багдат, повторите свой вопрос, пожалуйста. А, только что сказали, что были условия для того, чтобы осуществлять эти меры по биобезопасности. Ну, во-первых, я понял. Во-первых, самое главное – это хранение. Второе – транспортировка, как вы сами сказали. И процесс при изготовлении, выпуска этих вакцин, безопасность сотрудников института. Ваш второй вопрос, Багдат. Второй вопрос. Бердбек Машбекулы, после вашего прихода в Жамбылскую область, в госорганы этого региона, по интересному совпадению, пришли работать люди, которые работали наряду с вами в других регионах и столице. К примеру, Ержан Жалкобаев был назначен замом, вашим заместителем, который работал ранее первым вице-министром труда под вашим руководством. Также прокурором Жамбылской области стал бывший прокурор Актюбинской области, когда вы были главой этого региона. Также главой ДКНД стал бывший глава ДКНД Актюбинской области, когда вы там были акимом. Говорит ли это о том, что эффективнее взаимодействовать с теми, с кем уже налажена работа, или говорит ли это о дефиците местных кадров высокого уровня? Во-первых, Багдат, я хочу ответить. Это не первый раз этот такой вопрос мне задается. Везде, где вы не работаете, этот вопрос задается. Я хочу всем сказать, согласно Конституции Казахстана, любой гражданин Казахстана имеет право работать в любой точке Казахстана. Это первое. Что касается Жалкобаева. Если вы помните, согласно поручению президента, бывший заместитель акима области была освобождена от занимаемой должности. Это как раз участок социальной сферы. Как вы сами сказали, Ержан Жалкобаев работал заместителем Министерства труда и социальной защиты. Поэтому был нужен именно такой человек, который знает эту сферу. Что касается руководителей прокуратуры, Департамента национальной безопасности, их не я назначаю. Они назначаются генеральным прокурором, председателем Комитета национальной безопасности. Но с учетом той обстановки, которая сложилась именно тогда в Жамбылской области, наверное, нужны были такие кадры, которые знают, которые имели отношение к таким моментам. Если вы помните Актюбинскую область, когда был этот самый террор, тогда же они как раз там и работали. С учетом этого, наверное, руководство Генеральной прокуратуры и Комитета национальной безопасности для того, чтобы обеспечить стабильность, особенно в области межнациональных отношений, их назначили руководителями соответствующих государственных органов Жамбылской области. Багдат? Спасибо. Уточняющий вопрос. Что касается дефицита местных кадров, я не могу сказать, есть дефицит местных кадров, но здесь вопрос есть. Но последние назначения, например, заместитель акима Талгат Мамаев, он выходец из Жамбылской области, работал в других, в многих областях, в центральном аппарате Министерства финансов. Второй, этот Алмаз Гускенбаев, тоже выходец из Жамбылской области, работал в городе Алмате, Шымкенте, Павлодаре и так далее. Руководитель аппарата тоже местный, работал акимом нескольких районов нашей области. Так что мы, конечно, в первую очередь хотим, чтобы работали местные кадры. Уточняющий вопрос. А вот в сентябре я был назначен руководителем здравоохранения областного. Человек, который работал на соответствующей должности в Актюбинской области, когда вы там были акимом. Я уже, Багдад, на этот вопрос ответил. Еще раз хочу повторить. Но, во-первых, нам нужны хорошие специалисты. Опять же, с учетом эпидемии, с учетом коронавируса, нужен был специалист. Его пригласили, по конкурсу он прошел, и он был назначен
Кстати, неплохо сейчас работает. Спасибо за ответ. Спасибо. На очереди Айнур Коскина, Вести KG. Айнур, добрый день. Добрый день. Пожалуйста. У меня два вопроса. Первый вопрос про экологическое состояние в селе Жамбыл Курдайского района. Там кожевенный завод и у Камшат-Асель. Они сбрасывают свои стоки, из-за чего очень сильный запах, даже можно сказать смрад, и жители постоянно жалуются. Но при этом же руководство ТО Камшат-Асель говорит, что предназначены под очистные сооружения, земля была отдана под строительство жилых домов. Скажите, каким образом Акимат от области решает эту проблему, потому что село достаточно большое, и что вообще предпринимается? Айнур, хороший вопрос. Что касается завода переработки кожи. Вот по выбросам мы создали там рабочую группу, они один раз проверили, они доложили, что норма по выбросам соблюдается. Но недавно была публикация в средствах массовой информации, и мы сейчас повторно назначим проверку, и будем, если есть превышение, то тогда примем соответствующие меры. Для вашего сведения, на этом заводе на сегодняшний день работает около 90 человек. Все, почти 99% местных жителей, то есть жители села Жамбыла. Они-то, я там был, в этом населенном пункте, встречался с людьми, но ни один мне не сказал, что есть это самый запах, есть это самые выбросы, которые по их данным превышают норму. Тем более сейчас этот завод в основном выпускает, это, не дит она, сапоги выпускает и кожаные изделия. Так что еще раз хочу сказать, что повторно проверим совместно с департаментом по экологии. Если есть превышение, будет принято соответствующие меры. Но с учетом мнения населения. Потому что я еще раз хочу повторить, там работает 90 человек, завтра они останутся без работы. Где-то их мы должны трудоустраивать. Ну, уточнение, но никто не говорит, что завод нужно закрывать. Как раз-то сами владельцы завода говорят, что они готовы построить очистные сооружения, но земля, которая была предназначена для постройки вот этих вот очистных сооружений, акиматом была отдана, акиматом сельского округа или района, я уж не знаю, была отдана под строительство жилых домов. Как-то, каким-то образом будете решать эту проблему, потому что жители-то не против села, чтобы этот завод работал, но они за то, чтобы просто им возможно было жить в этом населенном пункте. Айнур, вопрос выделения земельных участков для строительства очистных сооружений нет. Я по приезду разберусь, землей мы вопрос решим. Айнур, ваш второй вопрос. Спасибо. Второй вопрос касательно, вот ровно год прошел с тех пор, как с тех печальных событий, как в туалете одного из школ Тараза была изнасилована девочка. Тогда было поручение, чтобы все школы Жамбыльской области, да, вообще, в принципе, президент дал поручение, чтобы все школы сельской местности были приведены в порядок, и чтобы дети, как в среднем веке, не ходили, извините за выражение, в дырки в полу, да? Какая работа проведена в Жамбыльской области по этому поводу? Очень хороший вопрос, Айнур. Я в своем выступлении об этом говорил. Хочу еще раз повторить. 287 школ, у которых туалеты были на улице, мы всех обеспечили внутри школы. Я сам, могу сказать, сотни школ проверил лично. Везде есть, везде условия соблюдены. Так что поручение президента по этому вопросу выполнено. И то же самое по отношению видеокамер. Президент сказал, чтобы во всех школах были видеокамеры. Видеокамеры тоже 100% во всех наших школах установлены. Анур, есть ли еще уточнения? Спасибо. Газета «Новое поколение» направила свой вопрос и спрашивает, как сейчас обстоят дела в Курдайском районе, какие системные меры предпринимает руководство региона по недопущению в будущем подобных инцидентов, особенно учитывая национальное многообразие региона. Вы об этом в своем докладе сказали, но если есть что добавить, то пожалуйста. Ну, я в своем докладе сказал, но дополнение, правильно, надо нам принимать системные меры. Самое главное, мы должны изучить причину,
почему это возникло и что надо делать, чтобы это не повторилось. Я когда говорил про Рухани Жангру, я сказал, мы там реализуем совместно со всеми государственными органами, в том числе там прокуратуры, других правоохранительных органов, общественности, бейбітшілік және келісім. Мы выявили, мы ежеквартально проводим социологический опрос, какие вопросы волнуют население и что надо делать, чтобы решить эти проблемные вопросы. И в том числе в Курдайском районе. Я уже сказал, сколько было. Конечно, главное население волнует социальные вопросы. Я уже сказал, что только в Курдайском районе было выделено 35 миллиардов тенге. И дальше что надо делать? Определили 28 населенных пунктов, где есть проблемы, где проживает не только казахское население и представители других населений. И сейчас мы над этим работаем. Вот этот бейбітшілік және келісім акцию мы провели в 6 районах. Там было около, по-моему, 400 различных мероприятий с охватом 30 тысяч населения. Но эту проблему за один день, за 10 месяцев не решишь. Но самое главное, известно причины, надо будет нам работать дальше. Здесь мы просили помощь со стороны Министерства информации и общественного согласия. Они нам оказали и совместно работаем. Спасибо за ответ. На очереди Жаткамбаева Мадина. Здравствуйте, Мадина. Пожалуйста, ваши вопросы. Саламатсыздар. Сәлеметсіз бе? Естіп тұр ғой, иә? Естіп тұр, сұрағыңызды қоя беріңіз. Жамбыл облысында экологиялық мәселелердің өрші тұрғанын қазір тағы да Айнұр әріптесім айтып кетті. Бердібек Мәшбекұлы, өзіңіздің кішіпейілдігіңізбен халықтың көңілін таба алатын, кері байланысқа әрдейін шыға алатын өткір мәселелерді шеше отырғандықтан осы Жамбыл облысының Шу ауданындағы көптен келе жатқан адамның денсаулығына кері әсерін тигізіп жатқан ел аузынан кетпейтін Шатыркөл кен орны сол жердің халқына зиянын тигізуде. Азаматтық журналистік зерттеуімізді жүргізе отырып, осы ауыл аймақтарды аралап, ауыл адамдарының шағымдарын ести отырып, рудаларды ашық түрде тасымалдауынан радиацияның таралуы 18 жастан жоғарғы жас өспірімдердің қан қысымының жоғарылау ауруына шалдығуы және онкологияға шалдыққан азаматтардың санының өсуі адам өлімінің саны осы күнге дейін өршуде. Жақын маңайда үш ауылдың орналасуы. Әр ауылда 2000 немесе 3000 адамдар тұрып жатқанын көре отырып, сол кен орнының маңында 4 километр жерде мал бағатын орындарында орналасқаны байқай кеттік. Өзіңіз тек облыс әкімі бола қоймай, жоғарғы лауазымды да басқарып кеттіңіз. Шу ауданындағы Шатыркөлдің проблемасы жылдан жылға резеңке құсап созылып, осы күнге дейін шешілмей келе жатқан проблеманың бірі екенін де білерсіз. Енді сұраққа келетін болсақ, бүгінгі кезеңде Қазақмыс корпорациясы өз міндеттемелерін толығымен орындамағанына, еш шара қолданбай отырғанына не себеп деп ойлайсыз? Қазақмыс корпорациясы халықтың мүддесін ойлай ма, әлде өз қалтасын ойлайтын корпорациялардың бірі ме? Осыған жауап бере кетсеңіз. Мадина, экологиялық сұрақты көтергеніңіз дұрыс. Оның ішінде өздеріңіз мынау журналистердің барып, соны өз көзімен көргенінде мен өте дұрыс деп ойлаймын. Ал енді жаңа мынау радиацияға, экологияға байланысты, Шатыркөлге байланысты мәселені біз білеміз. Қазір біз енді оныменен айланысып жатырмыз. Жаңа айтқандай, арнайы құрылған жұмысшы тобы бар. Егер жаңа ондағы радиация белгіленген нормадан асатын болса, онда жаңа Қазақмыс компаниясына біз тиісті шаралар қолданамыз. Мен енді Қазақмыс компаниясын Шығыс Қазақстан облысынан бастап жақсы білемін. Онда ол халықтың жағдайын ойламайтын компания деп айта алмаймын. Әлеуметтік жауапкершілігі күшті бір компаниялардың біреуі, сондықтан ол енді өзінің міндетін олар орындайды. Егер өзінің міндетін орындамаса, келісілген келісімшартқа байланысты, онда олардың өкіметпен арасындағы келісімшарт бұзылатын болады. Мен келгеннен кейін тағы да жаңа айтылған жұмысшы тобына тапсырма берем. Одан кейін ары қарай тиісті шаралар қолданамыз.
Мадина, екінші сұрағыңызға көшпек бұрын, сұрайтыным қысқа нұсқа қойсаңыз сұрақтарыңызды. Баспасөз мәслихатымыздың уақыты шектеулі. Енді екінші сұраққа келетін болсақ, бүгінгі кезеңде Қордай аймағындағы ақпан оқиғасынан кейін жергілікті атқарушы орган Мадина ханым. Қордайдың әлеуметтік ұлсары ашық қандай дерек көздерінен алуға болады, сол туралы айтып кетсеңіз. Сұрағыңыз естілмеді, сондықтан сұрағыңызды қайталасаңыз. Қордай туралы дейді, түсінбедім. Бердек Машбекұлы, сұрақ түсіндіңіз ба? Қордай аймағындағы. Бердек Машбекұлы, сұрақты түсінсеңіз, жауап бере беріңіз. Қордайдағы болған жағдайды қайталанбас үшін жасалып атқан жаңа шаралар жөнінде айттым. Біз сол шараларды жүзеге асыруға жұмыс істеуіміз керек. Қанша дегенмен Жамбыл облысы көп ұлтты өңірлердің біреуі болып есептелінеді. Жаңа айттым, ондай бізде 26 елді мекен белгіленген. Онда қандай сұрақтарының барлығы әлеуметтік сауалнамалардың, зерттеулердің нәтижесінде анықталған. Енді біз соларды азайту үшін, соларды келешекте жүрмеу үшін жұмыс істеуіміз керек. Тек қана өңірдің мемлекеттік органдар емес, республикадағы мемлекеттік органдармен бірге. Оны жаңа айттым, біздің мемлекеттік органдарменен, республикалық органдарменен қалай жұмыс істеп атқанымызды. Егер осы жұмыстың барлығын жүйелі түрде іске асыратын болсақ, әсіресе қайталайтын әлеуметтік мәселелер жөнінен, онда Қордайдағы болған жағдайды біз қайталамауымыз керек. Ең негізгі біздің міндетіміз. Мадина, нақтылайтын бір сұрағым бар. Осы Қордай мәселесі бойынша нақтылайтын бір сұрағым бар. Политолог Данияр Ашымбаевтың бақ өкілдеріне беріп кеткен сұхбатында, дословно цитирую, сейчас как только начинается передел, он приобретает форму межэтнических конфликтов. Вопрос, что у нас есть этническая преступность, и это надо квалифицированно изучать. Вычленная из общей системы межнациональных отношений ставился давно, но на любые аргументы по этому поводу были заявления, что у нас этнической преступности нет, у нас только межнациональное согласие и стабильность, и просили не лезть и не разжигать. Ауруын жасырған өледі демекші, осыған орай бүгінгі күнге Қырғызстан мен Қытай арасындағы контрабанда және есірткі бизнесмен айналысып жатқан этникалық қылмыскерлер бар ма? Енді біріншіден менің айтатыным, жаңа айттыңыз ғой, сонда қылмыс, преступность қазақшасы қылмыс. Оны енді біз қылмысты ұлтына қарап бөлмеуіміз керек. Қылмыс жасаған қылмыскер оны жауап беру керек. Ол қазақ бола ма, дұңған бола ма, басқа бола ма. Енді екінші бір айтатыным, біз мына кейінгі кезде бір бала мен бір бала енді бала болғаннан кейін болады ғой, бірнесеге келіспей қалады тағы, бір-бірімен төбелесіп қалады. Соны бірден қараймын, ананың ұлты кім, мынаның ұлты кім деп. Бір нәрсені біз ұмытып кетеміз. Ол бала болғаннан кейін, бір сағаттан кейін қайтадан бірге ойнайды, бірге татуласады. Сондықтан біз осындай кішкентай мәселелерді ұлттық қарым-қатынасқа есептемеуіміз керек. Вот мынау жаңағана қазақпенен дұңған, болмаса жаңағана түрікпен Әзербайжан төбелесіп қалып деп. Ал енді жаңағына контрабандаға есірткіге байланысты қылмыстарда басқа ұлттың өкілдері бар ма деген, ол да менің ойымша дұрыс емес. Ол жөнінде әрине қылмыс бар, неден Қырғызстаннан келіп атқан контрабанды бар. Ол жөнінен біздің мынау право қорғау органдары, мынау қауіпсіздік департаментінің қызметкерлері талай адамдарды ұстады, талай қылмыстық іс қозғалды, оның біразы енді сотталды. Ол жұмыс ары қарай өзінің жалғасын табады. Бірақ жаңа айтып кеттім ғой, оны енді ұлтына бөлуге болмайды. Қылмыскердің аты қылмыскер, заңға сәйкес жауап беру керек. Құрметті әріптес, сұрақтарыңыз үшін алғыс айтамын. Рұқсат болса, келесі әріптесімізге көшсек, өйткені баспасөз мәслихатымыздың уақыты шектеулі. Диана Кулмағамбетова, Информбюро. Диана, здравствуйте, пожалуйста, ваши вопросы. Добрый день.
У меня два вопроса. Первый вопрос по поводу ИВЛ-аппаратов отечественного производства BioVent. Хотелось бы уточнить, сенатор Калышбаев, когда говорил о том, что недоукомплектованные аппараты были доставлены в регионе, он именно упоминал Жамбылскую область. Хотелось бы узнать все-таки, все ли аппараты поступили, и действительно ли была такая информация ранее, что аппараты все-таки недоукомплектованные доехали до области? Диана, на сегодняшний день у нас имеется 238 аппаратов ИВЛ, из них местного производства 53, все они работают, никаких вопросов нет. Что касается сенатора, я ему лично сам позвонил, сказал, что вот так и так, потому что после публикации работниками областного управления здравоохранения были проверены все медицинские учреждения, где были установлены эти ИВЛ-аппараты местного содержания. На сегодняшний день они все работают. Но сейчас у нас количество зараженных намного меньше, чем было. Поэтому они на сегодняшний день не используются, но работают в рабочем состоянии. Ни комплекта нет. Можно уточнение вот по ИВЛ-аппаратам? Вот вы сказали, что 53 в регион доставлены были. Хотелось бы уточнить, был ли дефицит ИВЛ на момент поставки аппаратов от МИР? Это было как, регион запросил 53, либо же поставщик поставил перед фактом региона, что вот вашему региону 53? Нет. У каждого региона есть своя потребность. Мы свою потребность даем Министерству здравоохранения. Министерство здравоохранения собирает потребность в целом по республике с учетом мощности, возможности нашего завода и количества выпускаемых ИВЛ, они распределяют согласно потребности каждому региону. Нам дали 53. На сегодняшний день у нас ИВЛ-аппаратов достаточно. Диана, переходите к следующему вопросу. Второй вопрос по поводу работы мобильных групп. Вы недавно критиковали работу мобильных групп, то есть проверяющих за плохую работу. То есть то и шли, а они, получается, никого не выявляли. Вот хотелось бы узнать, с этим разобрались ли с этой ситуацией в регионе, и не были ли члены мобильных групп заинтересованы в том, чтобы не замечать какие-то конкретные вещи, проверяли ли сами мобильные группы, возможно, в них самих нашли какое-то нарушение. Диана, вы правы, да. На последних совещаниях я критиковал работу мобильных групп, потому что они энное количество ресторанов, торговых центров и так далее проверяют. Некоторых нет ни одного нарушения. Или они выявляют нарушения, предъявляют им штрафные санкции, но возмещения штрафных санкций нет. Кроме того, в составе мобильной группы есть работники правоохранительных органов, то есть чтобы они, кто-то из них был заинтересован, таких фактов нет. Сейчас, в последнее время, с учетом вот данной критики и поручения, эффективность мобильных групп намного увеличилось, то есть наказание и это самые штрафные санкции, поступление в бюджет, ну и самое главное, намного уменьшилось количество объектов, которые нарушают. То есть работает неустановленное время, контингент установленной нормы превышает и так далее. Я считаю, это результат работы этих мобильных групп. Можно уточнение? Вы сказали, что увеличились, да, выявление нарушений. Может быть, статистику приведете? То есть, насколько после вашей критики увеличилось? Ну, статистику я сейчас вам не могу сказать, но если это самое, я вам в письменном виде статистику дам. Сколько было на начало года, сколько стало на сегодняшний день. Жауынза рахмет. Бердібек Машбекұлы, Жамбыл облысына әкім болып келгелі бордюрлер жаппай ауыстырыла бастады. Сіздің бордюр шығаратын зауытыңыз бар ма деген сұрақ жолдапты КТК телеарнасынан Руслан Әбдіхалық. Маржан, спасибо. Это очень хороший вопрос, который задается мне уже около, наверное, 15 лет. Началось из Восточного Казахстана.
продолжается в Жамбулинской области. Во-первых, я об этом говорил в Восточно-Казахстанской области. У меня никакого завода нет. Если бы у меня был завод, может быть, я кем не работал бы. Второе, когда идет строительство дороги, там, улицы или там еще туда, надо смотреть, бордюры есть или нет. Это первое. Второе, в каком состоянии это бордюры. И после этого уже принимается решение. Обязательно, когда это строятся дороги, люди, надо делать бордюры. Но иногда бывает такие. Это вот было, например, в Таразе. Некоторые подрядчики нормальные, хорошие бордюры меняли. Мы их наказали за это. Потому что нормальные бордюры можно повторно применять. Поэтому здесь я еще раз хочу обратиться всем. Можете это вы проверить, пожалуйста. У меня никакого завода нет. Писали вот в Алмате, есть завод Сапарбаева. Сапарбаев специально меняет везде бордюры. Есть установлена норма, согласно этих норм бордюры меняются. Спасибо за ответ. Руслан Абдыхалықтың екінші сұрағы. Үкімет соның ішінде өзіңіз кезінде Мырзахметовтың қосалқы шаруашылықты қолдау пилоттық жобасы ұсынсын қолдаған едіңіз. Қазір сол идея тоқтап қалды дейді. 2,5%-бен жұртқа несие беріп, 11 ауылда түрлі бағыттағы жоба қолға алынған. Ол нәтижесін берсе, республикаға енгізілу керек еді. Қазір бәрі үнсіз, енді сенат жобағайда не болды, неге жалғасы жоқ деп сұрап жатыр. Осы жайлы не айтасыз? Ол жөнінде мен бағана өзінің берген жауаптарымда, мәліметтерімде айттым. Оның нәтижесі бар. Ең негізгісі халықтың табысының көбеюі. Жерді тиімді пайдалану и малдың басын көбейту, техниканы көбейту. Ал оның жалғасы жөнінен біз осы жылдың аяғында өкіметке ауыл шаруашылық министрлігіменен бірігіп ол пилоттық жобаның нәтижесін баяндаймыз. Біз өзіміздің ұсынысымызды бергенбіз өкіметке келесі жылы жалғастыру жөнінен. Өкіметтің басшысы Асқар Ұзақбайұлы тапсырма берді, баяндаңыздар, біз оның нәтижесін қарайық. Егер нәтижесі болса, шыныменен халықтың табысы көбейсе, онда ол, біз онда тиісті шешім қабылдаймыз. Рахмет жауабыңызға. На связи Индира Боташева. Индира, здравствуйте, мы вас слушаем. Индира? Здравствуйте. Пожалуйста, ваши вопросы. Вопрос такой. Жамбылская область в силу ряда причин ежегодно испытывает дефицит поливной воды. Из-за этого дефицита, в общем, урожайность не такая большая, высокая, какая могла быть. И использование разнообразных влаголюбивых культур тоже невозможно. И вопрос такой. В этом году, в этом предстоящем сельхозсезоне этот вопрос будет как-то... Как он будет решаться? Спасибо. Очень хороший вопрос задали, Индира, спасибо, который волнует население Жамбылской области. Но вкратце я отвечал, я еще раз хочу повторить. Несколько наших районов поливные земли питаются водой из Кыргызской республики. Объем этой воды составляет примерно от 800 миллионов кубов до 1 миллиард кубов. Ежегодно, особенно в последнее время, меморандум соглашения подписанный между двумя правительствами со стороны, киргизской стороны, не выполняется. Это составляет примерно где-то от общего объема 25-30%. Что мы делаем? С поддержкой правительства для того, чтобы восполнить вот этот недостающий объем воды. Сейчас мы разработали технико-экономическое обоснование. И сейчас уже разрабатывается проектно-сметная документация по строительству трех водохранилищ. Два водохранилища на территории Курдайского района, одно водохранилище на территории Байзахского района. Второе. У нас около 10 водохранилищ. Самый крупный – это Тасуткель и Аккуль, куда вода поступает по рекам Шу и Талас. В этом году мы в двух этих водохранилищах с объемом воды, если их объединить, где-то около 800 миллионов кубов. Мы хотим в каждом водохранилище увеличить объем воды минимум на 200 миллионов кубов. Начали капитальный ремонт с поддержкой Министерства экологии
по Ахколю в этом году мы завершаем. Что касается Тасоткыли, это будет завершено в следующем году. Кроме того, мы сейчас проводим инвентаризацию всех наших источников подземных вод. Есть насосные станции, которые раньше работали. Сейчас мы изучим полностью и будем восстанавливать эти насосные станции для того, чтобы можно было бы для полива использовать подземные источники. Следующий – это технология, то есть капельное орошение. В этом году как мы вышли? Конечно, может быть, где-то воды было недостаточно, но те хозяйства, те районы, которые применили капельное орошение, новую технологию, экономили воду, воду брали по графикам, для них было достаточно. Мы сейчас иностранными государствами работаем по отношению применения их технологий, то есть установка этих дождевальных установок. Сейчас наш СПК с израильской компанией и турецкой компанией работает. То есть перед нами президентом поставлена задача, мы должны решить вопрос зависимости от соседней республики. Спасибо за ответ. Евразия бірінші арнасынан Қайыркен Отыншиев өз сұрақтарын қоюға дайын. Қайырлы күн, сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Қайырлы күн, әріптестер. Бердібек Машбекұлы, менің сізге қояр бір сұрағым бар. Осы кеше ғана Жамбыл облысы Байзақ ауданына қарасты Үлгілі ауылында екі бала 6 және 9 жастағы суға кетіп қайтыс болды. Осыған байланысты олар егін суаратын алқапта ойнап жүрген дейді. Кейбіреулер арнайы белгі қойылмаған деп жатыр, ол жерде жүруге болмайды деген сияқты. Енді осы екі баланың өліміне кім жауап береді? Кеше біз материал әзірлеген кезде тек қана төтенше жағдайлар департаментінен ғана жауап алдық, ал полиция департаменті тарапынан қандай да бір ақпарат болған жоқ. Енді осы мәселе тек оқыс оқиға деп жабылып қалады ма, әлде бір қандай да бір шара қолданыла ма? Осы балалар абайсызда суға құлап кетіп жатқан жағдайлар тіркеліп жатыр, осы бойынша қандай ақпарат бересіз? Рахмет. Бұл жағдай бізге белгілі. Жаңа өзіңіз айтқан төтенше жағдайлар комитетінің арнайы комиссиясы құрылған, оған басқа да мемлекеттік органдардың өкілдері кірген, солар қазір оны анықтайды. Бұл жерде айтатын бір нәрсе бар. Ол жөнінде біз енді әрдайым айтып келеміз. Мына ата-аналардың жауапкершілігі. Әсіресе ана балдардың үйіне тастап келген кезде өртеніп кетуі, анау балконнан секіріп кетуі, мынау қазір суға кетуі. Осы күз айында осы мәселе жөнінде біз барлық халыққа айтқанбыз. Ертең ана нелерде, көлдерде, арықтарда су қатады, сол кезде байқаңыздар, балдарыңызды жібермеңіздер, балдарыңызға қараңыздар деп. Мұз әлі қатқан жоқ, ол екі бала, біреуі 6 жаста, біреуі 8 жаста шыққан, енді мұз қанған, сон мұздың бар, мұздың үстінде ойнаймыз деген. И содан мұздың астына кеткен. Ал енді жауапты нелерді, жаңағы айтқан комиссия шешеді, одан кейін барып тиісті шешім қолданылатын болады. Қайыркен, екінші сұрағыңыз бар ма? Мен нақтылағым келіп тұр. Жалпы бұл егін суаруға арналған арық деп жатыр, оған кім жауап береді жалпы? Бұл іс тек жылы жабылып қалмай ма? Оған қандай да бір шара қолданылады ма? Осы жөнінде айта кетсеңіз. Мен жаңа сізге айттым, тағы да қайталап айтамын. Арнайы құрылған комиссия бар, сол комиссия тексеріп қарайды кімнің жауапкершілігі екендігін. Мен айттым, ол енді қасындағы анау арық па көл ме, мен қазір анаға сізге айта алмаймын. Оған енді ана бала барып мұз қатпаған үшін ойнайын десе, соны түсіп кетсе, оған кім жауап беру керек? Комиссия тағы да айтамын, қарайды кімнің кінәлі екендігін анықтайды, одан кейін солар заңға сәйкес жауап беретін болады. Жалпы жаңа айттым ғой, тағы да қайталап айтамын, қазір балдарды ондай жерге жібермеу керек. Әрбір ата ана өзінің баласына қарау керек, бала қайда жүр, не істеп жүр. Өкінішке орай кейінгі кезде бізде ата аналардың жауапкершілігі төмендеп кеткен. Ол жөнінде біз енді әрдайым айтып жатырмыз. Мысалы, балдарын неге үйіне жауып кетіп қалады, одан кейін балдар жаңағы балконнан секіріп түсіп кетеді, немесе үйінде өрт болады. Рахмет. Қайыркен, тағы сұрағыңыз бар ма? Жақсы, жауабыңызға рахмет, сұрағым басқа жоқ.
Сергей Рахмет. Амина Манаева с Первого канала Евразия пишет, что в 2019 году Жамбылская область занимала второе место в Казахстане по числу должностных лиц, которых осудили по коррупционным статьям. Их было 30. И спрашивает, какова ситуация в этом году? Ну, на сегодняшний день количество коррупционных преступлений со стороны работников государственных органов по сравнению с прошлым годом уменьшилось. Если я не ошибаюсь, где-то на, по-моему, на 6. Второе, мы совместно с департаментом агентства по борьбе с коррупцией принимаем меры для того, чтобы уменьшить человеческий фактор. И все это было прозрачно, открыто. Это вот сервисный акимат, открытый акимат. На сегодняшний день во всех районных центрах работают сервисные акиматы, где все прозрачно, открыто оказывают услуги для населения. Кроме того, у нас созданы службы 109, где круглосуточно принимается обращение со стороны жителей. Если какие-то есть моменты, сразу же обращение жителей направляется соответствующим государственным органам для принятия решения. И у меня открыта своя страница, где я также ежедневно десяток проблемных вопросов от населения получаю, в том числе связанные с работниками государственных органов. Тогда тоже принимается соответствующее решение. Спасибо за ответ. Келесі екі сұрақты КТК телеарнасынан Гүлбағда Қайратқызы жолдапты. Бірінші сұрағы, Денсаулық сақтау министрлігі коронавирусқа қарсы вакцина зауыты Жамбыл облысында салынып жатқандығын айтып өтті. Қанша қаржы жұмсалмақ, инвестор тартылды ма? Бұл зауыт жайлы сіз бірнеше рет айтып өттіңіз, қосарыңыз бар болса? Бірақ айтатыным, жаңа айттым, 7 миллиард қаржы республикалық бюджеттен төленіп қаралып отыр. Рахмет. Гүлбағданың екінші сұрағы, Жуалы ауданындағы Қара Алма деген тау шаңғы курортының құрылысы басталған. Аз қаражат жұмсалған жоқ, курорттық аймақ негізі биыл пайдалануға берілуі тиіс еді. Сол жоба қазір неге аяқсыз тұр дейді? Бұл жөнінде де мен жаңа жауап бердім. Мынау індетке байланысты өкінішке орай ол жоба биыл жылы берілмейтін болды. Сол жобаны бастаған компания, яғни кәсіпкер, ендігі жылы жобаны іске қосады. Рахмет жауабыңызға. Соңғы сұрақ, Қазақ Ньюс ақпарат агенттігінен Әбдіманап Кенестен соңғы екі сұрақ. Жамбыл облысына әкім болғаныңызға жылға жуықтады. Неліктен осы уақытқа дейін ауыл аймақтарды толық араламадыңыз деп сұрап жатыр. Кілең этникалық күрттер тұратын Қасқа Бұлақ ауылындағы жанжал туралы не ойлайсыз? Біріншіден, 10 айдың ішінде барлық 367 елді мекенді аралау мүмкін емес. Бірақ енді қазіргі таңда мен енді негізінен деп айтайын, 70%-дай барлығын аралап шықтым. Менің өзімнің енді жұмыс тәсілім көбірек елді мекендерге барып, сол халықтың жағдайын өз көзіммен көріп, шешілмей жатқан мәселелерін шешуге көмектесу. Мен енді барлық аудандарда бірнеше реттен болдым. Мысалы, бір келтірейін, жақында ғана мына Қордай ауданында болып едім. Соны ауданның тұрғындары маған айтып отыр. Сіз осы біздің ауданға 15-ші рет келдіңіз деп. Сондықтан әлі енді алдымызда уақыт бар. Мен міндетті түрде әрине барлық елді мекендерге барып шығам. Қасқа Бұлақ туралы ол жөнінде де біз енді мәліметті берген болатынбыз. Бұл жерде де енді мынау жаңа бағана айтып кеттім ғой, біз бір кішкентай бір нәрсе болатын болса бірден оны мынау ұлттық деңгейге көтереміз. Яғни екі ұлттың бір біріменен келісе алмағаны, соның арасында жаңағы болған төбелес басқа деп ол жағдай болған кезде бірден біз тиісті шаралар қолдадық. Біздің мына полицияның, прокуратураның, қауіпсіздік департаменті, менің орынбасарым сол түнде барып олармен жұмыс істеді. Үлкен бір енді залалдары жерде болған жоқ, бірақ енді шығындар болды. Терезені сындыру, көлікке тиісу деген сияқты
бұл жөнінде қылмыстық істер қозғалды. Сол қылмыстық істердің нәтижесінде кейбір жаңағы тәртіп бұзушыларға әкімдік шаралар қолданды, штраф салынды. Соның ертеңіне мен өзім облыстың прокуроры, полиция департаментінің, қауіпсіздік департаментінің басшылары барып, сол жердегі халықпенен кездестік. Оның ішіне жаңағы тәртіп бұзған, бұзушылық жасаған азаматтардың ата-аналарымен де сол жерде енді біраз енді әңгіме болды. Ата-аналары кешірім сұрады. Біздің енді балаларымыз кінәлі, біз енді кешірім сұраймыз. Бұндай жағдай болмайды деп. Одан кейін мен Қазақстандағы осы күрді ассоциациясының басшысына шықтым. Арнайы сіз келіңіз, көріңіз деп. Одан кейін ол кісі өзі арнайы келді. Екеуміз сол күрділер көп тұратын Қасқабұлақ, одан кейін Градикова деген елді мекен бар. Сол жердегі тұрып атқан түрік ағайындарменен, күрд ағайындарменен кездесу өткіздік. Ол жерде бір шағымданатын ешқандай сұрағы жоқ. Ол жердегі тұрғындар бір-бірімен тату тәтті өмір сүріп жатыр. Қасқабұлақ деген бір шынын айтсам, мен ол жерде екі рет болдым. Өнеге жасайтын бір ауылдың біреуі. Өте былай тәрбиелі ауыл деп айтуға болады. Мына соңғы 10 жылдың ішінде бірде бір қылмыс, тәртіп бұзушылық болмаған, ажырасу болмаған. Ең негізгісі барлығы жұмыс жасайды, бірде бір адам атаулы көмек алмайды. Сондықтан ол жердегі енді жағдай қазір тұрақты. Әбдіманап кеңестің екінші сұрағы, Жамбыл облысы Талас ауданына кіретін Есейхан ауылдық округіне бару үшін құзбен жүріп тауды асып өту керек. Қыс мезгілінде бұл тұрғындар үшін өте қауіпті. Осы мәселені шешу жоспарда бар ма? Ол ауылды Несихан ауылын білеміз. Жалпы Талас ауданы таулы жерде орналасқан. Жаңа айтқан Қасқабұлақ ауылда таулы жерде. Мен бағана өзінің баяндамымда айттым. Біз биыл жалпы өңір бойынша 1364 шақырым жол жөндедік. Сапалы жолдардың көлемінің қанша екенін айттым. Қазір облыс бойынша 77% деп. Ең бірінші қазір жасап атқанымыз аудан мен ауданның арасындағы жолдар, елді мекеннің арасындағы жолдар. Ал жаңағы Несиханның жолына байланысты, қазір ол жерге мынау қиыршық тастар төселінген. Қазір аудан әкімшілігі тиісті құжаттарын жасап жатыр. Қаржы сол құжаттардың дайын болуына байланысты. Біздің енді жоспарымыз бойынша ол жолдың ұзындығы, мен ұмытпасам, 11 шақырым болу керек, 22 жылы басталады. Бердібек Машбекұлы, алаңымызға келіп, барлық сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз, және де алға қойған мақсаттарыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Рахмет. Мен де барлық баспасөз қызметкерлеріне арнайы уақыттарыңызды бөліп, осы сұхбатқа қатысқандарыңыз үшін, берген сұрақтарыңыз үшін, мына орталыққа үлкен рахмет айтамыз. Мына көп сұрақтарыңызға жауаптар берілді. Жауап берілмеген сұрақтарға жаңа мен айтып кеттім. Жазбаша түрінде, міндетті түрде жауап берілетін болады. Кейбір сұрақтарыңыз біздің жұмысымызда ескерілетін болады. Біздің жұмысымызға бір өзгерістерді, жаңалықтарды енгізуге өзінің көмегін тигізеді. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Аманшылықта, денсаулықта, жақсылықта кездесейік. Рахмет үлкен. Сізге рахмет. Құрметті көрермен, құрметті әріптестер, осымен орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей көрсетілімді тәмамдаймыз. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.